Мен Асқар Мұқиятұлы 1994 жылы 1 наурызда көктем алғашқы күнде Қытай Халық Республикасында дүниеге келген. Қазіргі таңда өз отанымда, өз елімде өзімнің ұлттық аспабым домбырамды ұстап, дәстүрлі әнші мамандығы иесім. Отбасымызда біз 5 жансамбыз. Әкем, анам, үйдің үлкені өзім, менен кейін бір інім бар, және осы 2 ұлдан кейінгі өзіміздің жалғыз қарындасымыз. Сол бала күнімде бір осындай таяққа 2 жіпті байлап, содан домбыра жасап ойнап отырады екен. Сондықтан осы өнер деген біріншіден менің қаным арқылы келген болар деп ойлаймын. Сол мектеп қабырғасында біз жаңағы смотрларға қатысып жүрдік. Мен енді сол жерде бір қатты бір жүлделі орынға ие болғаным жоқ. Но бірақ ішімде қатты бір қызығушылық болды осы өнерге деген, осы домбырамен ән айтсам деген. Оқуға түсуім де қызық болған. Ол жерде жаңағы барлық балалар емтихан тапсырып жатырмыз. Бәрі жаңағы музыкальный мектептен келген. Менде ешқандай білім жоқ. Домбырам бар, бір-екі термемді айтамын. Содан жаңағы маған осы бас қобыз аспабынан сабақ берген мұғалім, ол кезде танымаймын, келіп қолымнан домбырамды алды да бүйтіп теріс қаратып қойды да, саға жақтан бір нотаны ойнады да, бері қарады, қолыма берді нотаны ойна деп. Мен енді біліп тұрмын ана нотаның қай жерде тұрғанын. Соны ойнап бердім. Соны бірақ сұрақ қойды, оқисың ба осыны деп. Өмірімде көрмеген аспап қой, оқимын деппін ғой. Оның қаншалық қиын екенін қайдан білемін мен. Мен ойлау ойымда бірден сол кісі сияқты ойнап кетемін деп. Сол аспапта 4 жыл оқып бітірдім. Ол жердегі ұстазымның маған өнер жолындағы, өмір жолында берген тәрбиесі өте мол. Ол кісінің атын атап кетуге болады. Наурызов Кәміл Нығметұлы. Маған жолыққан ұстаздарымның бәрі асыл адамдар болды. Бұл жерде менің дәстүрлерімнен сабақ берген жаңағы Ербол Сарин Айымғазұлы, содан кейін маған осы дауыс қою сабақ берген Махмұт Тойкенов деген өзімнің ағам бар, менің тура әкем сияқты оқып кеткен кісі. Және де осы біздің Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры, әлем әртісі болған біздің Айман Қожабекқызына өте алғысымды білдіргім келеді. Мен үшін осы дүниенің бәрін мен ата-анамнан алдым. Қаншалықты ол кісілер қарапайым болса да, барлық дүниесі ішінде еді. Сол кісілердің қаны арқылы, сол кісілердің тәрбиесімен осы күнге жетіп отырмын ғой. Өнер жолындағы бастамам сол конкурстардан басталды ғой. Ол енді мен үшін бір өте дұрыс бастама болды деп ойлаймын. Өйткені бірінші сондай бір сүзбеден өттік, іріктеуден өттік, содан кейін барып сахнаға шығуға. Үлкен сахнаға шығу деген ол мен үшін бір үлкен жауапкершілік. Ең алғаш қатысқан менің осы дәстүрлі ән мамандығы ретінде барып қатысқан конкурсым Әсет Найманбайұлының атындағы дәстүрлі әншілер конкурсы еді. Сол жерде бас жүлдеге иегер атандым. Одан кейін Қарағанды облысында жаңағы Мәди Бапиұлы атындағы конкурста болдық. Ол жерге барып жаңағы енді маңдайыма жазғаны болар, бас жүлдені алдық. Өзге елде сұлтан болғанша, өз еліңде ұлтан бол дейді. Енді әрине кіндік қаның тамған жер өзіңе бір түрлі бір әсер болып тұрады. Мен ойламаймын, ол жер басқа ұлттікі деп. Ол біздің байырғы Қазақстанның картасындағы бар Шығыс Түркістан. Сол жерде дүниеге келдім. Ортаға өнеріңмен емес, мінезіңмен сиясың дейді. Сондықтан адамдыққа адалдықпен қарайық.